Үйге кіргенде және шыққанда жеті нәрсеге мән беріңіз. Бірінші, үйіңізге немесе өзгенің үйіне кірерде міндетті түрде сәлемдесіп кіріңіз. Екінші, өзгенің үйіне есігін қағып, рұқсат сұрап кірген жөн. Арғы жақтан бұл кім деген сұраққа бұл мен пәленше деп атыңызды айтқаныңыз дұрыс болады. Үшінші, есіктің ашылуын күтіп тұрғанда дәл есіктің түбінде емес, оң жағында тұрыңыз. Іштегі адам көрінбейтіндей болуы керек. Төртінші, үйдің терезесінен немесе есігінен сығалап қарауға болмайды. Бесінші, үйге кірген соң жан жаққа қызығушылықпен қарауға, бажырайып қарауға болмайды және заттарға рұқсатсыз тиісуге болмайды. Алтыншы, кетерде жылы жүзбен үй ішіндегілермен қоштасып кеткен жөн. Жетінші, шығып бара жатып есікті қатты жаппау керек. Қазақта қайтып кірер есікті қатты жаппа деген және қатты жабу әдепсіздік болып көрінеді.